Егер патша өзінің ақ бейілін адамгершілік істерімен дәлелдемесе, онда халық оған сенім білдірмейді. Ал халықтың сенімін ақтамаған патшаға адамдар бағынбайды. Данышпан патшалық құрған кезде барлық жерде бейбітшілік болады. Данышпандық адамдарға қатысты өз парызын шынайы адалдықпен орындаудан тұрады. Білім шыңына үш жол апарады. Ойлау жолы – бұл игі әрі қайырымдылық жол. Ұқсауға тырысу, мен еліктеу бұл – жеңіл жол. Тәжірибе жинау жолы – ең құдіретті әрі абыройлы биік жол. Егер біреудің тірі жүргенін көре алмасаң, онда сенің жеңілгенің. Егер елде тазалық пен әділеттілік болса, онда іс қимылың мен әрекетің еркін болады. Ал әділетсіздік тамыр жайған елде еркін жүргенің мен аузыңа ие болғаның дұрыс. Біреуден кек алғың келсе, оған және өзіңе ор қаз. Ақиқатында өмір сүру жеңіл, бірақ біз оны күрделендіріп жібереміз. Ұстамсыздық ұлы істі құрбандыққа шалады. Қайырымды адам өзіне талап қояды, ал мәдениеті төмен адам өзгеге талап қойғыш келеді. Үш нәрсені қайта оралту мүмкін емес. Уақыт, сөз және мүмкіндік. Сондықтан уақытты жоғалтпай, сөзіңді әркез сайлап ап, мүмкіндігіңді жіберме. Миға ақыл, кеңес біртіндеп жиналады. Бірақ оны өз қажетімізге жаратпай, шөміштеп шашамыз. Аздап болса да мейірімді бола түссеңіз, өмірде ақымақтықты да көп жасамаймыз. Адамдар бұрын өзін жетілдіру үшін ілім алатын, ал қазіргілі жұртты таңғалдыру үшін білім алады. Барлық адамда сұлулық бар, бірақ оны кез келген адам көре алмайды. Егер сені артыңнан біреу сөз етсе, онда сенің алда келе жатқаның. Өмір сынағынан ешқашан сүрінбеген адам ұлы емес, ол сынақтан құлап, қайда тұрып кеткен адам мықты. Мақсатыңа жету қиындық қайналса, еңсең түспесін, тек оған қатысты жоспарды қайта құр. Кейде енді қайталамау үшін де қателік жасауға тура келді. Өмірде өкінудің қажеті жоқ. Қайта одан қортынды шығарда, одан әрі өмір сүруді жалғастыр. Өз мақсатыңа жылдам жету үшін күресіп жатсың ба, мәселе онда емес, маңыздысы мақсат жолында тоқтап қалмау. Егер біреу сені өкпелеткісі келсе, алдымен оның өзіне ауыр тиеді. Мың шақырымға жол алғашқы қадамнан басталады. Таңертең шындықты естіп, кешке өлуге болады. Сөз дұрыс, ал әрекет айқын болғаны жөн. Қылмыстың ең ауыры жүрексіздік. Үнсіздік ұлы іс. Ол саған ешқашанда опасыздық жасамайды. Біз өзімізге сенеміз, бірақ оған сенуге болмайды. Біз өз жүрегімізге де сенеміз, бірақ оған да сенуге болмайды. Есте сақтаңдар, ақиқатында адамды тану оңай емес. Билеуші – билеуші, ал бағынышты – бағынышты. Әке – әке, ал ұлдың – ұл болғаны дұрыс. Жолдары әр түрлі көрінетін адамдар жоспарды бірге құрмайды. Адамдар үшін адал қызмет алдым ба? Мінез құлқым жұртқа жайлы ма? Достарыммен қарым-қатынаста адалмын ба? Маған үйреткенді қайталап айтып, өнеге алып отырамын ба? Деп мен өзімнен күніне үш рет сұраймын.